өткен аптадағы асынаға келіп кеткен халықаралық валюта қорының өкілдері қазақстан экономикасына қатысты бол жандарымен бөлісті айтуларынша ел дамуын тежеп тұрған кей жайттар бар ол қатарға тасқын салдарын қосқан және ұлттық қорға тиіспеңдер деген ақорда жақтағылар бұл олардың өз көз қарастары деп отыр халықаралық мамандар басқа не айтты не ұсынды арай сүгірбайдың бейнематериалында толығырақ бір апта бойы нен үшінен бастап 31-ші мамырға дейін николя бланша бастаған халықаралық валюта қорының делегациясы қазақстанда болып қайтты осы аралықта олар елдің экономикалық дамуын талқылап саясаттағы өзгерістерді бағамдады көп ұзамай сайттарында өз пікірлерімен бөлісті тұтастай материал жарелап, онда қазақстанның жағдай жаман емес экономикасы тұрақты деп бағалапты инфляция жылдың соңына қарай сегіз пайызға жақындайды қазақстанның экономикасы мен қаржы секторы тұрақты болып қала береді бірақ оларға теріс әсер етуі мүмкін бірқатар мәселелер бар ақша несие саясаты инфляция мақсатты деңгейге жақындағанша қатаң сақталу керек биыл салық бюджет саясаты қатаңдатылады деп күтілуде және фискалдық саясатты дұрыс қамтамасыз ету үшін реформаларға қажет болады валюта қоры экономиканың дамуын тежейтін ішкі және сыртқы факторларды да атады украинадағы соғыстан сауда саттықтың төмендеуі инфляциялық қысым және су тасқыны кері әсер етіп жатыр деген пікірде бұдан бүлік санкция салдарында айтқан билік кез келген санкцияны болдырмау үшін күш жігерін салып жатыр бірақ соған қарамастан ресеймен жасалатын транзакциялар нәтижесінде қосымша санкциялар туындауда бұдан бөлек ұлттық қорға қол сала бермеуді ұсынды ал алдағы уақытта қабылданатын салық кодексі туралы пікірі жақсы бюджет түсімін арттыратынына сенім білдірді сөз соңында бланше қазақстан билігі мен басқа да әріптестеріне қонақжайлылық үшін алғысын білдірді ал тоқаевтың кеңесшісі ерұлан жамабаев халықаралық валюта қорының есебі жарияланбас бұрын өзінің әлеуметтік желісінде делегациямен кездескенін айтып олар өз көзқарастарын білдіреді деп жазған болатын арай сүгірбай атамекен бизнес арнасы